Оның солтүстігінде Польша. Одан әрі солтүстігіне қарай Скандинавия елдері, Даны дейді ғой, яғни Дания жері, Швеция, Норвегия аймақтары. Оңтүстікке қарай Священный Римский империя, яғни қасиетті Рим империясы. Одан әрі оңтүстікте Италия жеріндегі қаншама князьдіктер, міне жақындатып көрсетейік. Италия князьдіктері, міне папа аймағы, Рим жері. Одан кейін арман қарай жүретін болсақ, Франция жері бұл кезде әбден титықтаған болатын. Әбден титықтап, бұл 1179 жылдар шамамен. Франция әбден титықтап, Англиямен 100 жылдық соғыстың кезінде қаншама территориясын жоғалтқан болатын. Міне мына Англияның корольдері мына жақтағы Францияның қаншама аймағын жаулап алып, бұл жақта кейіннен білесіздер, масқара бітім шартқа қол қояды бұлар. Труа келісімінде тіпті Франция жері Англияның бір бөлігіне айналып шыға келеді. Бірақ әрине Карл дофин қарсы шығады. Кейіннен Жанна д'Арктың бастауымен 1429 жылдан бастап бұлар қайтадан күшейе бастайды. Карлды Реймсте таққа отырғызады, Реймс қаласында. Одан кейін Жанна д'Арк тұтқын қалады, өртеп жібереді, бірақ француздар қарсыласуын тоқтатпайды.